Сәлем, достар! Біз бүгін жаңа сабақ. Бір айнымалысы бар сызықтық теңдеумен танысамыз. Мен Қастер Акиза. Өте оңай жолдар арқылы түсіндірем. Жақсырақ тыңдап отырыңыздар. Біз алдыңғы сабақта теңдеумен таныстық, теңдеуді қалай шешу турасында. Мұндағы ең маңызды мәселе қайтеді? Көбейтудің үлестірілу қасиеті. X минус 1 неге тең болады? Жақшаның алдындағы сан жақшаның ішіне жеке-жеке көбейтіледі. 2x, x-ке көбейтіліп 2x болып, 1-ге көбейтіліп минус 2 болып жазылады. Сосын жақшаның алдына минус 10 ба келетін болса, қандай өзгеріс тудырады? Мына да минус 2, мына минус, мына минусты плюс қаландыратта 1-ге плюс 1 болып жазылады. Бұл осы ең маңызды дүниелер. Ал енді теңдеулер турасында үйреніп кеттік, өте оңай. Мысалы, x минус 2 тең 4 болатын болса, x неге тең болады? Мына жақ өткен кезде қарама-қарсы жағын өткен кезде қайтеді? Келесі жағын өткен кезде таңба қарама-қарсы таңбаға ауыстырылады. Яғни минус 2 қайтеді? Плюс 2. Қосылған 4 x неге тең еді? 6-ға тең. Не бұл біздің алдыңғы сабақта үйренген сабақтарыңыз болатын, қалай есіңізде бар ма екен, өзіңіз ойланып көріңіз. Енді біз бүгін жалғасты жаңа сабақпен танысамыз. Бұл да теңдеуге қатысты. Бір айнымалысы бар деген сөзден ақ түсінеміз. Айнымалысы не деген сөз? Мысалы, x болса, ол біреу деген сөз, яғни бір айнымалысы бар сызықтық теңдеу. Сызықтық теңдеу болғанда оның дәрежесі бір. Яғни біз ax тең b түріндегі осы үлгідегі теңдеуді біз бір айнымалысы бар сызықтық теңдеу дейміз. Мұндағы a және b дегендер қандай? Бұл кез келген нақты сандар. Ер бір сандар болу керек. 2 болуы мүмкін, 3 болуы мүмкін, 5 болуы мүмкін, 10 болуы мүмкін деген сияқты. Кез келген қандай бір сан. Енді мұнда жерде бұл мұндағы айсы 2. Бұл 2 не болады? Тәуелсіз айнымалы шама. Яғни айнымалы. Яғни айнымалы шама, иә? Осы 2 айнымалы. Қалған мыналар кез келген тұрақты шама. Мысалы, 2x тең 3 дейтін болсақ, немесе 5x тең 4 дейтін болсақ, 6x тең 12 дейтін болсақ қайтеді? Мұндағы 6, 12, а, б кез келген сандар, яғни нақты сандар болып тұр. Ал енді тек қана айнымалы шама қайсы? 2 деген сөз. Енді біз осы 2-ті табу керек. Біз осы түрдегі, яғни 2x тең 3, 5x тең 4, 6x тең 12 осы түрдегі өрнекті біз не дейді екенбіз? Теңдеуді бір айнымалысы бар сызықтық теңдеу деп атаймыз. Енді осы сызықтық теңдеуді қалай шешу керек? Мысалы, мына жерде 2x тең 3 дедік, қараңыз. 2x тең 3 дедік. Енді бізге теңдеу шешу деген не болды? Құрамдағы белгісіз әрпі бар өрнек тауып шығу деген сөз. X неге тең болады? 3-ті бөлеміз 2-ге. X неге тең? 2-ден 3-ке тең. Енді x 2-ден 3 деген не? Бұл бұрыс бөлшек. Бұны аралас бөлшек айналдыратын болсақ, 1 бүтін 2-ден 1-ге тең деп жазамыз. Түсіндіңіз ба? Енді келесі 5x тең 4 дейтін болсақ, x неге тең? 4-ті бөлеміз 5-ке. Яғни қайтты, 2 неге тең болады? Оң жағындағы санды сол жағындағы санның коэффициентіне бөлеміз. Негізі мынау сіздер істеп жүрген, бұрын шығарып жүрген есептеріңіз. Бұған қайтып арнайы бір сабақ беріп, арнайы бір тема қойған екен, сондықтан сіздерге қайталап өтіп жатыр, бірақ қиын ештеңке жоқ. Иә? Қиын ештеңке жоқ. Мысалы, 6x тең 12 дейтін болса, x неге тең болады? Оң жағындағы санды сол жағындағы санның коэффициентіне бөлеміз. 12-ні 6-ға бөлсек қанша? 2 шығады. Міне. Осылай ғана таба салу. Біз жоғарыда бір теңдеулер шешіп келеміз де, ең соңында 5x тең 4, 6x тең 12 деген сияқты жерге келеміз ғой. Дәл сол кезде соны қалай шешеді, соны ғана түсіндіріп отыр. Қиын ештеңке жоқ. Міне бұл бүгінгі сабақта айтылатын дүниелер осы. Енді бұның қасиеттері турасында айтатын болсақ, қатты қиын емес, өте оңай. Мысалы, біз алдыңғы сабақтарда ең алғаш санды теңдіктерді үйренген кезде не істедік? Егер екеуінің жаңа сандық теңдік берілсе, оң жағына бір, екі жағына бірдей санды қоссақ, немесе азайтсақ қайтеді? Бәрібір ұқсас сандық теңдік шығады дегенбіз, иә? Мысалы, 2x тең 3 дейтін болсақ, осының екі жағына бір санды қосып берейік. Қосу 1 дейік мысалы. Ендеше 2x қосу 1 неге тең болады? 3 қосу 1. Мынадан қайтеді? 2x қосылған 1. Яғни 2x қосылған 2x тең 3 пен 2x қосылған 1 тең 3 қосылған 1 деген қайтеді? Мінекі өзара мәндес теңдеу екен. Өзара мәндес теңдеу болады екен. Енді шешу жолы қайтеді? Енді сәл өзгеріс болады. 3-ке 1 тоғыстық 4. Мына плюс 1 былай өте қайтеді? Минус 1 болады. 2x неге тең болады? 4-тен 1 алатын болса 3 қалады. X неге тең болады? 2-ден 3. Яғни қайтты? Бағана да мынадан 2-ден шыққан. Бәрібір қосып 2-ге қостық. 1-ді 2 шетіне 1-ді қостық та. Шештік қайтеді? Бәрібір тең. Яғни x 2-ден 3. Мынада да x 2-ден 3 болады. Түсіндіңіз ба? Бұл мәндес теңдеу. Яғни теңдеудің екі жағына, яғни сызықтық теңдеудің екі жағына бірдей саны қос немесе бірді азайт қайтеді? Бәрібір екеуі бірдей сан шығады. Мәндес теңдеу шығады. Екіншісі қайтеді? Біз 2x тең 3 дейтін болсақ, екі жағын бірдей санмен көбейтсек немесе бөлсек, 2-ге көбейтіп еттік,
2'ye x kubitman 2x den 4x boldu. 3'ke kubitilip 6 boldu. X neye teng boldu? 6'nı bölümümüz 4'ke. 2'ye kıskar ketip 2'ni 2'ye bölsek 2, 6'nı 2'ye bölsek 3. 2'den 3 qaytadan çıkadı. Tüsündünüz ba? Demek mınau qarayın sızıq tengdeudin oñ jana sol jana birdey sandardı qosu azaytu men köbeytu jana bölümmen qaytıp bölsek de qaytadı. Äwilgi tengdeumen mändes tengdeu çıkadı eken. Tüsündünüz ba? Mine bul bugünkü sabaqtağı eñ mañızı tüyin osı qana. Siz bunun eşqanday qıyın dep oylap qalmañız. Tüsündünüz qoy mändes yani sızıq tengdeu. AX'ten bu türünde körnekti biz mende sızıq tengdeu deymiz. Misal 2x'ten 3. Munda qaytadı A B qanday kezgegen naqsandar al X'i aynımalı. Yani bir gana aynımalısı var. Ol qaysı X degen söz. Endi misal 2X'ten 3 dedik dal osının formasında. 5X'ten 4 dedik. Endi olar qaytu kerek şeşu. Misal 2X'ten 3 dedik X neñ keteñ oñ jağında san sol jağında sanın koeffisientine bölemiz. Barlıq oqsas ya eş qanday qıyındık joq. Tek qana onun qaytı mına qasiyetlerine kelgen kezde oñ jaq sol jağına birdey sanı qostıq nemese azaysaq bölsek nemese köbeysek qaytı deken äwilgi teñdeme mändes teñdeu şıqat eken. Mine osı gana närse. Başka hiç denge yok. Tüsündünüz ba? Şimdi kalan sabahlarda jattıq istegi barısında tol tüsündüreyin. Negizgi sabah osı. 836 bulay deydi. Tengdeulerden kaysı bir aynmalısı var sızıqtıq tengdeu bolat deydi. Birincisi 1.5 x'ten kaşa deydi 2 deydi. Bola mı boladı? Sebep kaysı aynmalı x kana ya? Birincisi bolat deyimiz. İkincisi 7x'ten minus 1.1 deydi. Qaytet bul da boladı. Sebep qaysı x qan aynımalı. 3-ci 2.9'dan 1. Y'ten 0 deydi. Aynımalı şama var mı? Bar. Tek qana qaysı y'gendişe bul da boladı deyin söz. 4-ci 18x alıngan 4'ten 0 deydi. Yani 18x neye deyin boladı? 4'ke deyin. Munda aynımalı şama qaysı x qan deyin. Endişe qaytet bul da boladı deyimiz. Келесі 2x салынған y'ten 5 дейді. Бұл жерде айнымалы шама x те бар екен, y те бар екен. Бір айнымалы ма? Жоқ, екі айнымалы. X те және y екі айнымалы. Ендеше бола ма? Бұл болмайды дейміз. Келесі 2x қосылған x-тің квадраты тең 6 дейді. Бола ма, болмай ма? Болады. Бізге 2 x-тен 2 беріліп тұр, бірақ қайтеді? Ол x бір ғана айнымалы шама. Мысалы x 2-ні алды ма? Ендеше ол 2-ні алады деген сөз. X 3'te aldı mı? Endişe oldu bir gana aynımalı. X eğer y bolsa onda 2 aynımalı deyimiz. Bol da qaytadı bolat degen söz. Tüsündünüz ba? Keles 837 bulay deydi. Berilgen teñdeulerdi şeşip deydi. Alemniñ 7 kerimeti turalı mağlumat alasıñdar deydi. Birincisi. 2 kubedigen 10'nın 3 derecesi teñ. 2 kubedigen 10'nın 6 derecesi deydi da. Теңдеудің түбірі біздің заманымызға дейінгі Мысыр пирамидалары салынған ғасыр дейді. Бізге не керек? Мына теңдеу шешу керек. Осыңға не істейміз? X тең дейміз. 2 көбейткен 10-ның 6 дәрежесін бөлеміз қанша? 10-ның 3 дәрежесіне. Қараңыз, мына 10-ның 6 дәрежесін 10-ның 3 дәрежесіне бөлген кезде не істейді? Міне, 10-ның 6 дәрежесін бөлеміз 10-ның 3 дәрежесіне болады. 10-ның 6 дәрежесі алынған 3 дәрежесі алынады да, бұдан 10-ның 3 дәрежесі шығады. Түсіндіңіз ба? Ендеше x неге тең болады? 2 көбейтілген 10-ның. Қараңыз, 6 алынған 3 дәрежесі. X неге тең? 2 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі неге тең болады? 2000 жыл. Яғни біздің заманымыздан 2000 жыл бұрын уақытта не істеді дейді? Мысыр пирамидалары салынған деген сөз келіп шығады. Екіншісі. 1000 алынған x тең 570 дейді. Теңдеуінің түбірі біздің заманымызға дейінгі Галикарнастағы маузолей салынған ғасыр дейді. 1000 алған x-тен 570 деген бізге ең керекті нәрсе осы ғой. Ендеше x не деп табамыз? X-тен 1000 алған 570. X неге тең болады? 1000-нан 570 алатын болсақ 430. Яғни жаңағы бізден сұраған нәрсе тұр ғой, сол 430 шығады. Яғни 430 жыл, 1000 жыл деген сияқты, ә? Келесі үшіншісі 99x тең 693 дейді. Теңдеуінің түбірі дейді. Біздің заманымызға дейінгі Артемида храмының дейді салынған жылы дейді.
Bizge mana teñdeu şeşu kerek. 99 x neğe teñ boldu? 693'ge. Endi qalay şeşemiz bunu? x deymiz. 693'tü bölemiz 99'ga. X neğe teñ boladı? 7963, ya. Kelesi 4-üncüsün körek. Kelesi 4-üncü bulay deydi. 8280 bölüngen x. 8280 bölüngen x'ten 2070 deydi. Теңдеуінің түбірі дейді. Біздің заманымызға дейін Олимп жерінде Зевс мүсінінің салынған жылын дейді. Естеріңізде ана бөлінген x-тен 2070 дейді. Онда x-ті қалай табамыз? x-тен 8280 бөлінген қанша? 2070. x-ге тең болады. 4-тен берсек 8428 280 неше қанша шығады? x-тен 4 шығады. Келесі 5-іншісі былай дейді. x қосылған 450 тең 1000 дейді. x қосылған 450 тең 1000 дейді. Теңдеуінің түбірі дейді. Біздің заманымызға дейінгі Вавилондағы дейді. Семирамида аспалы бағы салынған ғасырды дейді. Не істейміз? Оңай шеше саламыз. x неге тең болады? 1000 алынған 450. x неге тең болады? 550-ге тең болады. Түсіндіңіз ба? Келесі 6-шысы. x бөлінген 73-тен 4 дейді. Теңдеуінің түбірі. Біздің заманымызға дейінгі Радастағы Гелиос мүсінінің салынған жылын дейді. x неге тең болады онда? 4 көбейтілген 73 дейміз. x неге тең? 3 4 12 x бройда 428 броймен 29 292 болады. Келесі 7-шысы. 2 салынған 188 тең 92 дейді. Теңдеуінің түбірі дейді. Біздің заманымызға дейінгі дейін Александрия маягының салынған жылын көрсетеді дейді. x неге тең болады? 92 қосылған 188. x неге тең болады? 190 280 болады. Түсіндіңіз ба? Енді теңдеулер турасында мысалдар келтірген екен. Бастысы бізге не керек? Осы теңдеуді шешудің жолын білсек болды. Әсіресе мынау x бөлінген 73-тен 4 деген кезде қайтты. x неге тең? 4 пен 73-тің көбейтіндісі болады. Енді қалғандар азайту, қосу дегендер қандай оңай, иә? Келесі 838 былай дейді. x-тің қандай мәнінде дейді? 5x қосылған 4 өрнегінің мәні 20-30 санына тең болады дейді. Онда біз теңдеу құрастырады екенбіз ғой, иә? Тең 20 деп жазып салыңыз. 5x неге тең болады? 20 алынған 4. 5x неге тең? 16-ға тең. Енді x неге тең болады? 16-ны бөлеміз 5-ге. x неге тең? 3/5 1. 3/5 15 броймен 16 болады, иә? Енді екіншісінде осындай теңдеу құрастырамыз. 5x қосылған 4 неге тең болады? Минус 30. 5x неге тең? Минус 30 минус 4. 5x неге тең? Минус 34. x неге тең? Минус 34-ті бөлеміз 5-ге. x неге тең? Минус 6/5 қанша? 4-ге тең дейміз. Келесі 3/10 минус 3/8. 5x қосылған 4 тең. Минус 3/10. 5x неге тең болады? Минус 4. Минус 3/10. 5x неге тең? Минус 7/10. x неге тең? Минус 7/10-ді бөлеміз 5-ге. Қалай істеуші едік? 10-ға көбейтіп өтейік, иә? 78-ді бөлеміз 50-ге. Неге тең? Минус 1/50-ден қанша? 28 деп жазып қойсақ бола береді. Түсіндіңіз ба? Яғни біз осы берілген теңдеулерге байланысты, шартқа байланысты теңдеу құрастыру екен. Оның ешқандай қиын жері жоқ. Соңғы біреуін шығарса да 3/1 дейді. Қараңыз, 5x қосылған 4 неге тең болады? 3/1. 5x неге тең болады? Мынаны 3-тен тол, 3-тен 10 алынған 4 дейік. Мына жерге жазайық. 5x неге тең болады? 3-тен 10. Мынаны не дейік? 3-тен 10, мынаны қайтып 3-тен 12 дейік. 12-ні 3-ке бөлсек 4 шығады, бәрібір дұрыс деген сөз. Ендеше 5x неге тең болады?
minus 3'ten 2'ye teng. Yani mınan kaytı kıskardı. 3'ten 2'ye mınadan azaytı 10'dan 2'ni aldık. 12'ni aldık minus 2 kaldı. Minus 3'ten 2 kaldı. Şimdi sen isteyemiz onda mınada 15 x neye teng boladı minus 2'ye köbeyte salamız. Proporsiya boyunca x neye teng boladı minus 15'ten 2'ye teng boladı. Düşündünüz ba? Yani x teng minus 15'ten 2'nin mende. Mına tengdigini isteyip deyimiz. Örneğinin mende. 3 bütün 3'ten 1'ye teng deyimiz. Düşündünüz ba? Sabah kalay. Oğay bolma. Düşündünüz ba? Bugünkü sabah olsan deyin. Kelesi sabahta kesikkençe. Sağ salimet bolunuzlar.